Сәлеметсіңдер ме, балалар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы: «Сен не ішесің? Сен не жейсің?» Что ты пьешь? Что ты ешь, кушаешь? Ең алдымен, балалар, бүгінгі сабақта өтетін жаңа сөздермен таныс болайық. Для начала, ребята, давайте познакомимся с новыми словами. Ішемін – пью, ішпеймін – не пью, жеймін – ем, кушаю, жемеймін – не ем, не кушаю. Келесі тапсырма – оқылым. Следующее задание – чтение. Тыңда, қайтала. Мынау шырын. Мен шырын ішемін. Мынау шәй. Мен шәй ішпеймін. Мынау ботқа. Мен ботқа жеймін. Мынау май. Мен май жемеймін. Келесі тапсырма – айтылым. Следующее задание – устное. Дополните предложение. Например: мен су ішемін, мен сүт ішпеймін, мен шырын ішемін. Точно так же: мен алмұрт жеймін. Үйге берілетін тапсырма – жаңа сөздерді жаттау.